Суретке түсуге шариғат не дейді? Суретке түсу қазір заманның бір талап етіп отқан құбылысы. Өйткені біз қазіргі 21-ші ғасырда технология дамыған, әсіресе алдағы алдыңғы қатардағы мемлекеттерде бүкіл жүйе электронды, тіпті үкімет электронды болғандықтан суретке түсу мүмкін емес. Шариғатта суретке қатысты салынған тыйымдар бар. Пайғамбар алейхиссалату уассаламның жаңағы жанды жануардың немесе адамның бейнесін салуға қатысты айтқан сөздері бар. Ол дұрыс болмайды деп. Демек, қияметте егер сен бір мысал үшін жануарды Алла жаратқан бір жануарды салғың келсе, салатын болсаң, қияметте оған Алла Тағала талап етеді, сен Раббул Аламинға ұқсап бір жануарды бейнесін жасағын келді. Онда жан бітір деген сияқты мағынада айтылған хадис келеді. Алайда бұл деген сөз суретке түсуге болмайды деген немесе харам деген мағынаны білдірмейді. Қазіргі замандағы бір пәтуаға сүйенсек, ғалымдардың айтқан пәтуасына, ол жаңағы адамның көкірек тұсынан түскен суреті рұқсат етіледі дейді. Тек оны жаңағы намаз оқылатын жерге іліп қоймаса, ашық жерде тұрмаса рұқсат етіледі деген пәтуа бар. Сондықтан суретке түсуге, әсіресе құжат үшін және оны егер іліп қоймаса, оны бір белгілі мақсаттарда қолданса, оған шариғат рұқсат етеді.